Бала туды, өмірге келді шешелеріміз. Сол кезде 100% арақпен той жасады, 100% бәрі арақ ішті. Бірақ солар 10 баланы, 15 баланы, азы 8 баланы тәрбиелеп өсірді ғой. Сол баланың біреуі менмін мысалы. Сол кезде жетім болған жоқ, жесір болған жоқ. Қарттар үйі болған жоқ. Бір отбасы ажырасып жатса, беттерін шымшып ұят болды ау деп, соны қосып, соны адам қылуға тырысып өліп атты. Сол кезде ешкімде маңдайын сәждеге тигізген жоқ, бір-екі ақсақалдарымыз болған шығар. Арақпен тосайтты. Енді қазір халал деп арақсыз той жасайды, мешітке барып, некесін қидырады, бірақ күнде қатын ауыстырып жатыр да талақ деп. Қаншама мешіт бар, қаншама халық маңдайын сәждеге тигізіп құлшылық етіп жатыр. Неге жесір көп? Неге жетім көп? Неге қарттар үйі бар? Мәселе сода да. Балдарды біздер намысты, кең пейілді, көреген қылып тәрбиелеуіміз керекті. 500 теңге берсең сауап, 200 теңге берсең сауап деген зат ол. Біздерде қазақта жылу деген бұл. Біреуді жоқ болып жатса жылу жинайды. Садақа демейді оны, жылу дейді. Садақаны үйден береді. Жеті атағыңды атап тұрып, Құран шығарттырады. Үйіңнен Құран оқытады. Сосын бір жерге бат оқуға барғанда, мен өткенде ана Теңелге айттым. Ана Ақматадағыны оқыңдаршы бірінші, өмірден өтіп жатқан адамды. Сосын ана білсең, соның жеті атасын ата. Отырып алып Ақматаны бүктеп қойып, бүткіл пайғамбар мен сахабаны тізіп шығасыңдар. Мен пайғамбар мен сахабаға бат оқуға келдім ба? Әр 5-ші күн сайын, әр күн сайын үйіңнен оқы. Сен бүткіл пайғамбарды ата, сахабаны ата, өзің үйіңді оқы. Біреудің үйіне барып, жоқтау айтып жылап отқанда, біздер бүткіл халық сол адамның артының қайырын сұрап барып отырмыз. Соған батамызды оқиық, Құранымыз дейсін деп. Олар отырып алады да, бүткіл сахаба менен пайғамбарды түгендеп шығады да. Міне қателік осы жерде. Сондықтан да мен ол пайғамбар мен сахабаны әркім өзінің үйінен оқысын. Кімге оқығысы келеді? Сосын балдарды бесіктен белі шықпай жатып, өлімге тәрбиелемеу керек. Балдарды көзін ашқаннан болашаққа тәрбиелеу керек. Отбасыңды емес, отаныңды ойла дейді. Отаның тыныш болса, отбасың тыныш дейді. Бір 4 жұмақ жаңағы уағызды жаттап алады да, сосын эфирге шығып келіп, сауапты Құдай біледі. Ол сауап бере ме саған, күнә бере ме, сені тозаққа жібере ме, жұмаққа жібере ме? Нағыз кетіп атсақ, әке шешеміздің қасына барармыз. Соларды намаз оқымастан кетті. Бірақ біреудің алажбен аттаған жоқ, біреумен жаға жыртысқан жоқ. Қолынан келсе, қол ұшын берді, көрші көлем ағайынға. Сондай бір адами қасиетке тәрбиелеу керек баланы. Сосын жаңағы ауырып атқан адамға қалын сұрап барып, сосын жағдайы жоқ болса, жан-жақтан көмектескенді оны жария қылмайды. Жарияны Алла тағаланың өзі жақтырмайды. Мақтаншақтық, атақ құмарлық. Білмеймін, қазіргі имамдар не болып кеткен. Сендер Құдайдан қорқыңдар. Құдайдан қорқатын адам Құдайдың құлынан қорқпайды. Сендер маңдайларын сәждеге тигізіп, Алланың үйінде жүрсіңдер ғой. Алланың үйінде жүрсіңдер. Сендерге сауап керек болатын болса, нағыз сауап жинағыларың керек болатын болса. Ана шындық айтқан адамды өлтіріп жатыр. Жер сатпа деген адам соттап жатыр. Сол жөнінде шындықты айтыңдар сендер басшыға. Мына халықтың ниеті қандай болса, Алла тағала сондай патша береді адамға.
Қазіргі балдардың